Талғар жоғары медициналық колледжінің 108 М9 білім алушылары оқуға құштар жобасы аясында бір колледж бір кітап атты акциясы. Акцияның негізгі мақсаты халық әдебиетін насихаттау, тарихи мәдени және рухани мұраны сақтау, жастарға адамгершілік және патриоттық тәрбие беру, ана тілін құрметтеу. Талғар медициналық мектебі 1937 жылы құрылған. Алматы облысы денсаулық сақтау бөлімінің медбике дайындау мектебі ретінде құрылған. 1955 жылы Талғар медициналық мектебі Талғар медициналық училищесі болып ауысты. 1966 жылы Талғар медициналық училищесі Талғар медициналық колледж болып бекітілді. Мектепті 1941 жылға дейін жыл сайын медбикелердің екі тобы бітіріп шығып отырған. Соғыс жылдарында мектеп уақытша Талдықорған қаласына ауыстырылып, 1945 жылы қазан айынан бастап медбикелер мектебі қайта ашылған. Сол жылдары мектеп 4 ағаш үйде орналасқан. Эмблемадағы тосаңға оратылған жыланның өзінен ақ өмірге деген құштарлық пен қайырымдылық және де білімге деген ұмтылысы аңғаруымызға болады. Медициналық эмблемадағы тостағанға ұқсас ыдыс әлемдегі адам ақылойының ұлы ұясы деуге болатындай. Алақандағы жүрек белгісі бұл медицинаға қатысты жағымды айтылатын аңызға саяды. Ашылған кітап бұл өмір кітабы. Ондағы басты мақсатымыз деген өмірге ұмтылу және де деген жақсылық пен қайырымдылық жасауға ұмтылу. Мұндағы қазақтың ою өрнектері қазақтың өткен тарихы мен мәдениетін және де ішкі әлеміндегі деректерін береді.